Молдағылуы Беса мекен жайындағы тұрғыны бұрынғы өндіріс жұмысшыларына берілген. Бір кездері осы ғимаратта атқора есебінде де пайдаланылған екен. Қазіргі кезде қабырғалары қақырап, төбелері ашылып, терезелері сынған ғимарат әбден ескіріп, апатты жағдайға түскен. Алайда ресми түрде апатты деп танылмапты. Біздің үйіміз апатты жағдайда үй ғой, құлайын деп тұрған. Сол жаңа әкімге сүріп, жаңа үй беруін сұрадық. Сондай келісімге келді, ертең комиссия келіп шешеміз деді, сөйлесеміз деді тұрғындармен. 1800 жылдары салынған, белгісіз қай уақытта салынғаны. Мына завод деген 1898 жылы салынған завод. Мына завод соған дейін салынған завод. Сол 46 жылы жаңа үй қылып, үйсіз қалған соғыстан келген кісілерге берген. Ғасырлардың куәгері болған нысанда қазіргі кезде 14 отбасы тұрып жатыр. Тұрғын үйді жаңғырту бағдарламасын қолдану мақсат тұтылған. Бұл орайда тұрғындар үшін тиімді түсі, олар бірнеше жылға оның ақысын бөліп төлей алады. Құлап тұр жарлар бәрі, салқын. Балонмен отырамыз біз, балонмен кәдімгі. Балон жағы отырмыз, кішкентай балам бар, құлап қалады дейтін. Жарларым бәрі қалды одын, салқын кәдімгі, үйдің іші мұздай. Серст бар кәдімгі. Үйдің іші балдарым тоңып қалады деп айтам, өзім жолдасым қайтты, осы үйді сатып алып едім. Қаламызда бүгінгі таңда 200-ді ескі үй бар. Олардың ішінде 43-і ресми түрде апатты деп танылыпты. Екі жолы бар. Біріншісі жаңағы модернизация ЖКХ. Ол тұрғындармен келісімге комиссияны жіберемін, адамдармен кездестіремін. Екіншісі онда жеке кәсіпкерді іздейміз. Егер ол келісетін болса, сонда екінші жолы бар. Ол жүріп жатқан жұмыс білесіз, жаңа Құрманғазыны айтып жатсыз, басқа айтамыз сізге. Адресіңізді жазып алдым, атыңызды білемін. Жарай ма? Иә, мына модернизация ЖКХ-ға да келіп комиссиялар айтады, сіздер өздеріңіздің ақшаларыңызға жасайсыздар. Түсіндіріп береміз бәрін. Біз кәсіпкерлермен кездесеміз. Мен өзім жазып алдым бақылауға. Қала әкімі сізді естіп отыр, қазір кездеседі сізбен. Сөйтеміз де жауабын береміз. Қандай жол бар екен бірге ақылдасамыз. Бұндай үйлер көп бізде, 43 үй бар. Айта кетейік, алдағы 3 жылда облыс орталығында 20 шақты апатты үйді бұзып орнына жаңасын салу жоспары бар. Эльмира Рахмешова, Мирболат Жагипаров, Александр Грабарев, ТДК 42, телеарнасы.